Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаршын Аққатова. Ақтөбелік кәсіпкерлер үшін бүгінде ретсіз тексерулерді есепке алмағанда қиындық тудырып тұрған екі мәселе бар. Ол жер теліміне қол жеткізу және қайсы бір мемлекеттік органдан анықтама қағазын алу. Бұл жөнінде бүгін кәсіпкерлер құқығын қорғау мақсатында облыстық прокуратура жанынан құрылған сараптама кеңесінің отырысында мәлім болды. Гүлвера Сетенова толықтырады. Мемлекет органдарының кәсіпкерлерге қайсы бір анықтаманы сатуы заңға қайшы дегенмен кей қызметкерлер осылайша табыс табуды әдетке айналдырған. Мәселен, облыстық кәсіпкерлер кеңесінің төрағасы Есмұхан Құрманғазиннің айтуынша, соңғы жылы егін шықпай қалып, мемлекеттен көмек сұрау үшін Қазгидромет орталығының жергілікті филиалынан анықтама сұрап барған кәсіпкерлерге синоптиктер бұл қағазды сатқан. Кәсіпкерлер кезігетін тағы бір қиындық жер телімін алу. Жер бөлінеді, бірақ қала құрылысы жөніндегі кеңестің оны беру мәселесін қарауы ұзаққа созылады. Мемлекеттік органдардың сансыз әрі ретсіз тексерулері кәсіпкерлер ісінің өркендеуіне бірден бір кедергі. Енді қазір мандаторий ғой, кәсіпкерлердің тексеру жағынан енді кішкене қазір жеңілдік бар. Бірақ ретсіз келіп тексерулер болады. Кейде вот мына ЦПСИ дейді, осында тексерілетін келу үшін рұқсат алу керек. Кейде рұқсат алмай келіп тексерілетін болса, кәсіпкерлер айтса, солар сол үшін жауап береді. Жаңа тексеретін. Енді ол СЭС бар, ЧС-тің адамдары бар, базарниктер деген сияқты көп қой, ондай тексеретін мекемелер. Мұндай жөн жосықсыз тексеруге тап болған кәсіпкер облыстық прокуратура жанынан құрылған мобильді топтың сенім телефонына хабарласуы керек. Қоңырау түскен сәтте прокурорлар тексеріліп жатқан нысанға барып, оның заңдылығына көз жеткізеді. Тексерушілердің әрекеті заңсыз болса, тоқтатылады. Мобильді топ құрылғалы күмән келтірген кәсіпкерлерден 16 қоңырау түскен, 7 дерек расталды. Хромтау ауданы бойынша Хромтау қаласында орналасқан сауда үйінде сауда өткізіп жүрген кәсіпкерліктерді, жалпы 43 адамды заңсыз тексеріп, салық органдарының қызмет лауазымды адамдар, лауазымды қызмет тұлғалар әкімшілік жауаптарлыққа тартылған. Кәсіпкерлер құқығын қорғау үшін құрылған сараптама кеңесінің құрамына кәсіпкерліктің жілігін шағып майын ішкендер енген. Атап айтқанда, Атамекен одағы, облыстық кәсіпкерлер одағы, сүт және сүт өнімдерін өндірушілердің қауымдастығы, кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөніндегі қауымдастық, базарлар, сауда және қызмет көрсету саласы кәсіпкерлері қауымдастықтарының төрағалары мен директорлары және облыстық прокуратура қызметкерлері бар. Олар ақтөбелік бизнесмендердің проблемаларын кеңес отырысына шығарып, мемлекеттік қызметкерлермен бірігіп шешпекші. Гүлвира Сетенова, Александр Лю Зиновсков, тәулік. Судьялар сыбайлас жемқорлықты дөңгелек үстелде талқылады. Бүгін Ақтөбе облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында сыбайлас жемқорлыққа қатысты 2012 жылы атқарылған істер нақты баяндалды. Аталған сотта өткен жылы Жаңаөзен қаласының бұрынғы әкімі Орақ Сарбөпеев 10 жылға сотталған болатын. Жұлдыз Мерханова толықтырады. Уголовное дело по обвинению Госсен в совершении преступлений, предусмотренной статьей 24 части 3. Жемқорлыққа қатысты үлкен үш іс қаралды. Оның біреуі Ақтөбе облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған сотында Тобыл Торғай экологиялық департаментінің бастығы болған Ақылбек Дадинге қатысты қылмыстық іс қаралып аяқталды. Және Жаңаөзен қаласының бұрынғы әкімі Орақ Сарбөпеев сотталды, соңғысына 10 жыл кесілді. Ақтөбе облыстық мамандандырылған ауданаралық соты 2012 жылдың 25 қыркүйегінде Жаңаөзен қаласының бұрынғы әкімі Орақ Сарбөпеевті 10 жылға соттады. Судья Жаңаөзен қаласын 2009 жылдан 2012 жылдың ақпанына дейін басқарған Орақ Сарбөпеевті қылмыстық кодекстің 24 бабы қылмыс жасауға дайындалу бойынша кінәлі деп тауып, айыптау үкімін шығарды. Сарбөпеев жазасын қатаң режимдегі колонияда өтейді. Үкімде оның дүние мүлкі тәркіленетінде айтылған. Сыбайлас жемқорлық күрес жүргізу туралы мемлекеттік бағдарлама да бекітілді. Және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шаралары бойынша қарқынды жұмыстар жүргізілуде. Өкінішке орай сыбайлас жемқорлық өзектілігін жоймай келеді, және оның ауқымы күннен күнге ұлғайып, күрделі әлеуметтік құбылыс болып барады. Дөңгелек үстелге қатысқан облыстық экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің аға инспекторы Ерлан Оянғалиевтің айтуынша, жыл басынан бері 10 іс қарауда жатыр. Оның біреуі мемлекеттен 250 мың теңге жымқыруға қатысты. Инспектор пара алу, қымқыру жыл өткен сайын азаймай тұрғанын алға тартты. Жұлдыз Мерханова, Алексей Уразов, тәулік. Ақтөбеліктердің тұрмысын түзей түсу үшін былтыр өңірде қандай істер атқарылды? Бүгін облыс әкімдігінде өңір басшысының халыққа есеп беру жиыны өтті. Оған Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы Қалдыбек Байымбетов қатысты. Облыстың әлеуметтік экономикалық ахуалын баяндаған Архимед Мұхамбетов биыл шешілуі тиіс мәселелерге тоқталды. Айман Болатқызының репортажы.
Казахстан 2050 стратегиясы жетілген мемлекеттің жаңа саяси бағыты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл жолдау әсіресе өңір басшыларына нақты міндеттерді жүктейді. Президент тапсырмасының біздің облыста орындалу барысын бүгін Архимед Мұхамбетов баяндады. Әкімнің есеп беру жиынына Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы Қалдыбек Байымбетов, осындағы қарапайым тұрғыннан бастап партия, түрлі басқарма, банк, оқу орындары, шаруашылық субъектілері, әлеуметтік нысан, атқарушы орган басшылары қатысты. Облыс әкімі алдымен инфляция, инвестиция секілді негізгі сандық көрсеткіштерге сүйеніп, Ақтөбенің жалпы ахуалын жоғары бағалады. Бұл ретте тіпті республикалық бюджетке кіріс түсіруші донор өңірлер қатарындамыз. Біздің облыста 2010 жылы шоғырландырған бюджеті бар, түсіндіргенімізде қазақстан бюджеті, оның ішінде ұлттық қорлар бар, мемлекеттік қорлар бар. Біздің облыста 400 миллиард теңге түсті 2010 жылы, 2011 жылы 560 миллиард теңге түсті. Өткен жылы 2012 жылы 592 миллиард түсті. Яғни 2 жылда біз деген 200 миллиардтан көп теңгеге артық республикалық бюджетке қаржы түсіріп отырмыз. Сондықтан да біздің облысымыздың үлесі өте зор. Экономиканы дамытуда жүзеге асып жатқан индустриалды инновациялық бағдарламаның орны бөлек. Қазақстанның индустрияландыру картасына облыстан құны 632 миллиард теңгеден асатын 73 жоба енген. 64 нысан пайдалануға беріліп, 5000 тұрғын тұрақты жұмыспен қамтылды. Іске қосылған өндірістер бүгінге дейін 207 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Былтырдан бастап индустрияландыру картасына тек жоғары технологиялық өнім өндіруге қауқарлы жобалар ғана қабылданып жатыр. Осы ретте өңір басшысы кеніштерді алып, бірақ оларды жеке мақсатына жаратып жатқан кәсіпкерлермен күрес шарасының күшейтілетіндігін жеткізді. Мұндай кеніш жерден алынған өнімдер шетел асып кетіп жатыр. Облыс өнеркәсіпті дамыған және мұнай өңірі бола отырып, еліміздің дамуына қаншан да елеулі үлесін қосып келеді. Есепті кезеңде облыс экономикасы дамуының 2012 жылдың негізгі қорытындылары туралы қысқаша баяндауға рұқсат етіңіздер. Мемлекет басшысы қойған міндеттерді жүзеге асыру нәтижесінде облыс экономикасының дамуы кем дегенде 6% деңгейіне жеткізілді. 2012 жылы облыстың жалпы өңірлік өнімі 1,5 триллион теңгені артып, бір ақтөбелік тұрғынға шаққанда орта есеппен 13 000 америка құрама штаты долларын құрады. Біздің индустриялық инновациялық стратегияны жүзеге асыру нәтижесінде облыс экономикасының әртараптандырудың тиімділігін сезініп отырмыз. Облысты былай қойғанда жалпы елде кенже дамып жатыр деп ауыл шаруашылығы мен көлік құрастыру саласын айтамыз. Ауыл шаруашылығы саласының ішінде ірі қара малдың басын көбейтумен айналысу ақтөбеліктер үшін тиімдірек. Диқандар да орайы қуантпай ақ қойды. 2010 жылда қуаңшылық болды десек, былтырғы құрғақшылық егіншілерді екі есе шығынға батырған екен. Әкімдік пен демеушілер бірігіп 600 миллион теңгеден астам сақтандыру қаражатын өтеп, 240-тан астам шаруаны қиын жағдайдан шығарып алды. Бизнес жобаларда баяу жүзеге асып жатыр. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетовтің сөзінше, инвестициялық жобаларды ұсынушы кәсіпкерлер мен екінші деңгейлі банктер арасында әріптестік байланысын нығайту керек. Облыста бизнес жобаларды бірде бір рет қаржыландырып көрмеген банктер бар. Биылғы жоспарлар ішінде көпқабатты 60 шақты үйді 200 шақырымдай инженерлік жүйені қайта жарақтандыру жұмыстары бар. 2015 жылға дейін ақтөбеліктерді ауызсумен қамту 95, ал газбен қамту 92% құрайтын болады. Алдағы уақытта туберкулезге қарсы күрес диспансері, офтальмологиялық аурухана, балалар тіс емханасы, қан орталығы секілді бірнеше медициналық мекемелердің құрылысы басталады. Биыл 1225 орынға есептелген 12 балабақша пайдалануға беріледі. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ресейдегі ахуал күрделі. Доңыз тұмауынан 3 адам қайтыс болды. Көрші Орынбор облысында 100-ден астам мектеп жабылған. Сақтық шараларын біздің санитар мамандар да күшейтті. Мектепке дейінгі және оқу орындарында емдеу мекемелерінде санитарлық ағарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ақбаян Сұлтанмұратованың репортажында. Көрші Ресейде доңыз тұмауы өршіп тұр. Дерт асқынған 3 адам қайтыс болған. 3 жағдайында H1N1 тұмауы екендігі анықталған. Еліміздің бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшиннің айтуынша, Ресей мен Еуропа мемлекеттерімен салыстырғанда елдегі ахуал шүкір. Өткен жылдың 1 қазанынан бастап H1N1 тұмауының 11 жағдайы тіркелген. Абырой болғанда науқастар дін аман. Бұған халықтың басым бөлігінің тұмауға қарсы екпе қабылдағаны да әсер етті, дейді Бекшин. Биылғы эпидемиологиялық маусым кезінде 3 облыста – Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан және Жамбылда тұмауратқандар және жедел респираторлы вирусы жұқтырғандар саны былтырғы көрсеткіштен асып түскен. Біздің облыстағы жағдайға оралсақ, биыл эпидемиялық маусым кезінде қалада тұмауға қатысты 11 жағдай тіркелген. Былтырғы жылы осы уақытта бір жағдай тіркелген болатын. Ол ауырғандардың ішінде ересек адамдар және балалар, барлығы да Ақтөбе қаласының тұрғындары. Тұмау Ресейді тұтықтатқан сонша жергілікті атқарушы билік мыңдаған мектеп пен жүздеген балабақшаны карантинге жабуға мәжбүр болған. Соған қарамастан әр өңірінен доңыз тұмауы тіркелгендік туралы тәулік сайын ақпарат түсіп жатыр. Ресейлік дәрігерлер мұны науқастардың өз бетінше емделіп, асқындырып алғандығымен түсіндіреді. Қазіргі уақытта Ресей мемлекетінде тұмау ауруына ұшуына байланысты біздің облысымызда да арнаулы шаралар жүргізіліп жатыр. Оның ішінде мына медициналық мекемелерде
мектепке дейінгі балалар ұйымдарында және мектеп оқушылары арасында осы аурудың алдын алу туралы шаралар күшейтілуде. Өзім білімге салынып, ем жасамаңыз. Ақтөбелік санитар мамандардың тұрғындарға беретін кеңесі осындай: қоғамдық орындарда бетіңізге дәке бетперде кию қажет. Ақбай Сұлтанмұрат, Марат Аққажанов, Тәулік. Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасы биылғы жылды Мұхтар Әуезовтің шығармаларын оқитын жыл деп жариялады. Осыған орай елдің барлық кітап оқу ордаларында Әуезов кітаптарын оқуға үндейтін акциялар өтіп жатыр. Нұрпейіс Байғайын атындағы облыстық балалар кітапханасында бүгін қайталанбас даратылға шарасы өтті. Оқушылар Әуезов шығармаларының үзінділерін ағылшын тілінде оқыды. Тілші репортажы. Мұхтар Әуезов кім? Абай жолы роман эпопеясы арқылы әлемге танылған ұлы жазушының бар болмасын тану үшін оқушылар алдымен оның өмір баянымен танысты. Білмейтіндердің білімі артты, білетіндер әңгімеге қосылып отырды. Шығармаларын оқыған жоқпын, бірақ та ол маған өте таңыз. Мұхтар Орманханұлы Әуезов 1897 жылы туған, 28 қыркүйек күні туған. Ол Абайдың көптеген шығармаларын естіген, сондықтан ауылдағы жолдастарына айтып береді. Нөмірі 2-ші мектептің оқушылары Абай жолы романы мен Көксерек повесінен үзінділерді ағылшын тілінде оқыт. Ал кітапханашылар Әуезов шығармаларын жинақтап, қайталанбас даратылға кітап көрмесін жасап қойған. Балалар кітапханасында ұлы жазушының барлық кітаптары бар. Кітапханашылар оқимын деген адамға тауып беруге әзір. Кітапханада осы егеменді Қазақстанда және оған дейінгі кеңес одағы кезінде шыққан кітаптарым бәрі бар. Тоқталатын болса жаңағы қилы заманы болсын, Абай жолы бірнеше томдығы, кейінгілік кебек постановкасы, сонымен қатар тек қана жазушының шығармалары емес, ол туралы жазған көптеген мағлұматтар алатын кітаптар бар. Зинел Қабдолов танымалы әдебиет танушы, сонымен қатар өзінің қарындасы мен күйеу баласын туралы естеліктері, сонымен қатар ең соңғы жаңалық осы Мұхтар Омарханұлы анасы Фатима туралы жақсы көлемді Алматы қаласында жаңағы театрда сахна төрінде қойылым болып жатыр. Сол туралы да ақпарат біздің осы бүгінгі шарадан алуға болады. Ұлттық кітапхана жариялаған Әуезовті оқимыз халықаралық акциясы қыркүйектің 28-ге дейін созылады. Қыркүйектің 28-і Мұхтар Әуезовтің туылған күні. Гүлвира Сетенова, Александр Людиновсков, Тәулік. Ақтөбелік балғын теннисшілердің арманы орындалды. Бүгін оларға Ақтөбе теннис орталығында Астанадан арнайы шеберлік класын өткізуге келген теннистен Қазақстан құрамасының ойыншылары Юрий Щукин мен Евгений Королев сабақ берді. Ракетка майталмандары жас ойыншыларға жалпы ережелермен жұмыс істеу үйретті. Тілші репортажы. Ақтөбе теннис орталығының корты бүгін ойынды қыздырып жатқан жас теннисшілерге толы. Мұнда жасы 6-дан енді ғана асқан бүлдіршіндерге дейін қолдарында ракетка. Өздерінің айтуынша, болашақта әйгілі теннис жұлдызы Мария Шарапова апаларының ізбасарлары болмақшы. Теннис ойнаймыз. Сабақ қалай жүреді, соны айтып берші маған? Сабақ жақсы. Қалай ойнайсың сен теннисті? Жақсы. Теннис ойнау. Болашақта кім болғың келеді? Мария Шарапова сияқты. Болашақта теннисист болғым келеді. Сен жақсы ойнайсың ба теннисті? Жақсы ойнаймын. Мына саған корт ұнай ма? Корт ұнайды. Қалай ойнайсың сен теннисті? Жақсы ойнаймын. Кейде жеңілемін, кейде ұтамын. Ақтөбедегі теннистен облыстық балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебінде қазір қолына 480 бала ракетка ұстауда машықтануда. Солардың біреуі Азиза Көппаева. 11 жастағы Азиза 3 жылдан бері теннисті меңгеріп жүр. Өзге облыстарға, жарыстарға қатысқан, бірақ әлі топ жара қоймаған. Бүгін ол теннистің жарық жұлдыздарының бірі Евгений Королевпен бірге ойын алаңына шықты. Мен осы теннис орталығына, теннис орталығы ашылғаннан қатысып жүрмін. Бүгін бізде мастер-класс өтіп жатыр. Бізге жаңа техникаларды үйретіп, өте қызықты болды. Барлық балалар қуанышта. В первую очередь обращаю внимание на движение, на кто как двигается, у кого какая координация. Мастер-класс сәтті өтіп жатыр деуге болады. Балалардың бәрі шетінен жақсы ойнайды екен. Маған қараңыздаршы, ойынға қызығып кеткенім сондай терлегенімді байқамаппын. Ал нақты бір қорытынды шығаруға 1,5 сағат жеткілікті емес, бірақ нашар ойнайтын балаларды көрмегенімді айта аламын. Теннистен Қазақстан құрамасының ойыншылары бұл орталықта шеберлік класын алғаш рет өткізді. Юрий Щукиннің пікірінше, ақтөбелік жас ойыншылардың аяқ алысы жаман емес. Спортшылар жасөспірімдерге жеңісті жаттығумен ғана келетіндігін түсіндірді. Жұлдыз Мирханова, Алексей Оразов, Тәулік. Сәрсенбінің басты жаңалықтарымыз осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.